Петропавл жатақханаларының бірінде тағда өрт болды. 15 сәуір күні түнгі сағат 20:39-да өрт сөндірушілердің пультына 92 көшесінде орналасқан 84-ші үйдің көк түтінге оранғандығы жөнінде хабарлама келіп түсті. 5 қабатты жатақханадан 115 адам эвакуацияланды, оның 42-сі бала. Абырой болғанда өртте дене жарақатын алғандар жоқ. Алдын ала болжам бойынша ғимараттың тамбурындағы қоқыс тұтанған. Алдын ала болжам бойынша өрт темекі тұқылынан шығуы мүмкін.